Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін ашытқысыз 10 минутта дайын болатын бауырсақ дайындайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді әрі тез жасалады. Ыдысымызға айран, сода, екеуін араластырамыз. Көпіріп, реакцияға түседі. Тұз, шекер араластырып, бір жұмыртқа, және 3 қасық сұйық май. Жақсылап бәрін араластырып, електен өткізілген ұнымызды саламыз. Онда електен өткізу маңызды, өйткені қамырымыз жақсы көтерілуі үшін осылай өткізгеніміз дұрыс болады. Қасықпен араластырып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қамыр қолға кішкене жабысады. Кішкене уақытқа қойып қойсаңыздар болады. Шамамен мен 5 минуттай уақытқа қойып қойдым. Ұн сеуіп, оқтаудың көмегімен жайып аламыз. Мінекей, қалыңдығы шамамен осындай болу керек. Барлық бауырсақтарымызды кесіп алып, қызып тұрған майда орташа отта 2 жағынан қуырып, пісіріп аламыз. Мінекей, жасауы өте оңай, әрі уақытыңызды да үнемдейді. Қонақтар келіп қалған кезде осы рецептпен жасасаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын. Рецепт ұнаса, каналға тіркеліп, мені қолдап кетіңіздер. Алдын ала көп рахмет.